Истанбул түрік кафесі — қаланың қақ ортасында орналасқан Түркиядағы Стамбулдың бір бөлшегі. Танымал брендтің тарихы 2005 жылдан басталады. Бұл мерекелер мен отбасылық іс-шаралар және жай ғана достармен бірге жақсы демалыс үшін тамаша, таптырмас орын. Кез келген елдің асханасы — тұтас философия. Түрік тағамдары да бұдан кенде емес. Бұл ислам елдерінің, кавказдық және балқан тағамдарының қоспасы бар дәстүрлі ұлттық тағамдар. Көбінесе тамақтар ашық отта, мангалда немесе вертелде дайындалады, дәмдеуіштер қосылады. Стамбул қонақтары түрік тағамдарының барлық түрінен дәм ауыз тие алады: түрік донері, кебабтың алуан түрлері, әсіресе дәстүрлі таңғы ас үлкен жиынтықты қамтиды: зәйтүн, қуырылған шұжық, үй ірімшігі, жұмыртқа, сирек көкөністер, тосаппен шексіз шай беріледі. Түркия — мұсылмандық ел. Біздің мекемеге бір рет бас сұқсаңыз, сіз оны ешқашан ұмыта алмайсыз.